Италияда мыңдаған мемлекеттік қызметкер ереуілге шықты. Олар үкіметтің қатаң экономикалық саясатына наразы. Жұрт үнемдеу шарасы қызметкерлердің жаппай қысқаруына келіп соққандығын алға тартып, мемлекет саясатының дұрыс бағытталмағанын тілге тиек етті. Осылайша наразы халық өздерінің жұмысын және айлық төлемақыларын алу құқықтарын қорғауға дайын екендіктерін білдірді. Республикалық алаңға жиналған наразы жұрттың саны азаяр емес. Римге 600-ден астам автобус аймақтағы халықты жеткізіп жатыр. Кейбіреулері пойызбен тіпті жеке көліктермен де келуде. Алаңға тасқаннан 5000-ден астам адам атпасын тіресе, 2000-ға жуық адам Фриул, Венеция, Джулиядан жиналды. Жалпы бұл ереуілге 50000-ден астам мемлекеттік қызметкер қатысады деп күтілуде. Дәрігерлер, мұғалімдер, полицейлер мен құтқарушылардың талабы бір. Ол тұрақтылық. 5 жыл ішінде мемлекеттік сектордағы 310000-ден астам адам жұмыссыз қалды. Айлығымыздың өзгеріссіз тұрғанына 6 жыл болды. Бұл уақыт аралығында барлығы қымбаттады. Әрқайсымыздың отбасымыз бар, балашағын асырау қиындап барады. Біз дәрігерлер мен мұғалімдер елдің басты қызметтерінің бірін атқарып отырған азаматтармыз. Жыл сайын бюджетімізді кесіп тастап отыр. Біздің салаға қаржыны керісінше құю керек, ал үнемдеуге болмайды деп ойлаймын. Мұндай шаралар арқылы үкімет жылына 8 миллиард евро үнемдеп отыр. Ендігі уақытта мемлекеттік сектор үкіметтің банкоматы рөлін атқара алмайды дейді ереуілге шыққандар. Қазір елде дағдарыстан шығу туралы жаңа заң қарастырып жатыр. Ал қызметшілер кәсіподағы халыққа үндеуді доғару керектігін алға тартып отыр. Біз мұнда миллиондаған Италия азаматтарының мүддесіне өкілдік етіп отырмыз. Билік өз кезегінде біздің ой-пікірімізді қабылдауға міндетті. Өйткені олардың жүргізіп отырған саясаттары жұмыскерлерге еш нәтиже беріп отырған жоқ. Дегенмен премьер керісінше пікір білдіруде. Наразылыққа шыққан мемлекеттік қызметкерлер үкіметтен, дәлірек айтқанда премьер-министр Матео Ренциден нақты әрекетпен жауап күтуде. Егер халықтың ұсынысы назардан тыс қалса, жаппай ереуілге шықпақ. Айнұр Абдиева, Юлия Гончар, Массимилиано Вольфе, Италия.